Армыстар, бүгінгі жиынға қатысушылар, бейне лекциямызға қатысушылар, өздеріңізге белгілі Абай атындағы кітапханасы біраз уақыттан бері алаш жобасын қолға алып келе жатыр. Енді бүгін сәрсенбінің сәтінде сол жаңағы өзіміздің кітапханалық дәстүріміз бойынша біз алаш жобасын тағы да бір жеке бейне дәрісін өздеріңізге ұсынамыз. Және бүгін бізде қонақта Өмірзақ Сембайұлы ағамыз. Ауыл шаруашылығы ғылымдарының кандидаты, доцент. Енді бүгін бізге арнайы білесіздер, биылғы жыл Мұхтар Әуезов атамыздың 125 жылдығы. Осыған орай Мұхтар Әуезовтің жаңағы футбол ойнағанын білеміз, Ярыш командасында ойнағанын білеміз. Енді алғашқы осы Семей қаласында құрылған футболдық команда екенін білеміз. Осы және басқа да толықтай біз беретін ақпаратты толықтырып сіздерге бейне дәрістер ретінде ұсынатын бізде енді қонақ Өмірзақ Сембайұлы. Аға, ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Енді өзіңіз бір ауыз амандасып бастай берсеңіз болады. Қонақтарымыз қосыла береді тағы да. Жарай, жақсы. Құрметті кездесуге қатысушылар. Енді біз сіздермен өткен жылы кездескенбіз. Енді мынау Мұхтар Омарханұлының биылғы мерейтойына байланысты. Енді мына сіздерге енді менің осы кітапхананың басшылығымен ақылдасып ұсынған енді тақырыбымыз сол Мұқаңның сан ғырлы тұлға болған ғой енді оғысы. Оның ішінде міне өткен жол біз айттық, оған тоқталдық. Оғысы ұлттық спорт ойындарының жанашыры болған адам деп. Бұл өте бір оғысының сондайлық бір асыл қасиетінің бірі деп айтуға болады. Ал енді екінші бір несі, сол анау 20-шы ғасырдың басында қазақ еліне таңсық өнер, мынау спорттың бір қазір дүниежүзіне ең кең тараған спорт түрі ол футбол. Сол Қазақстандағы футболдың, яғни алғашқы футбол командасы ойнаған. Мынау қазақ жастарынан бірінші болып осы өнерді игерген адам Мұхтар Омарханұлы өзі. Міне көрдіңіздер ме, бұл қандай енді бір ерекше оғысының қасиеті, талғамы деп айтуға болады. Оғысы талғамы, оғысы мынау әлгі өнерді үйренді, жирен деген мынау түсінікті, оғымды өте қастерлеген адам. Оғысы мынау сол кезде қараңыздар, Мұхтар Омарханұлы Әуезов сол кезде бар болған 16-17 жастағына. Міне сол кезде осы мынау спорттың жаңа түрінің мына көпшілікке үлкен болсын, кіші болсын, мына қызғылықты болатындығы, осы футбол ойынның келешекте кеңінен әлемге таралатынын сезе білген бе деп мен ойлаймын. Көрдіңіздер ме? Міне соның қазір енді дәлелі айтуға болады. Мысалы, мынау футбол федерациясы бар әлемдік, FIFA деген. Соған кіретін елдер мына Біріккен ұлттар ұйымын білесіздер ғой. Біріккен ұлттар ұйымына кіретін мемлекеттерден мына жаңағы FIFA-ның құрамына кіретін мемлекеттердің саны көп екен. 200-ден асып кеткен екен. Міне сондай жағдай бар. Енді мен бүгін енді сол өткен жолда айтқанбыз, Мұхтар Омарханұлының анау 16 жасында Ярыш командасына қалай қосылғаны, қалай футбол ойнағаны деген сияқты. Шет жағасын айтқанбыз. Мен енді бүгін сол мына футбол ойнаған жастардың тағдыры қалай болды деген мәселеге кішкене тоқтала кеткім келіп тұр. Енді Мұхтар Әуезовтің тағдыры сіздер жақсы білесіздер, оған тоқталмайын. Ал оғысының командалас достарының тағдыры қалай болды, қалай өрбіді деген сияқты. Міне соның ішінде мынау деректерге қарағанда мына Мұқаңмен ойнаған сол кездегі 16-17 жастағы енді жастар ғой. Олардың біразы неге қатысқан екен? Сол кездегі бірінші дүниежүзілік соғыс болды ғой. Сол бірінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан екенде, соның біразы сол бірінші дүниежүзілік соғыста қаза тапқан екен. Ал енді соның ішінде мына бір адамды айта кету керек. Команданың капитаны болған Юнус Нигматуллин деген болған екен. Сол Мұқаңның досы болған. Ал енді сол қазір мына Юнус Нигматуллин
ол енді әлгі футбол ойнағаннан кейін ол да бірінші дүниежүзілік соғысқа кеткен екен. Кейін одан қайтып кеп мына не басталды ғой, азаматтық соғыс. Ақтар мен қызылдардың соғысы. Сонда ол кісі мына ақтың офицері болып, мына қызылдармен соғысып Қытайға шегініп бара жатқанда мына мақаншы сол ақшоқының тұсында ұрыста қаза тапқан екен. Сол ақшоқының мына мақаншының Ақшоқының маңайында Қытайға жетпей сонда қаза тауып, сол жерде ол топырақ беріпті. Әлгі жаңа айтып отырған Юнус Нигматуллинге. Ал енді сол Юнус Нигматуллин мына футбол командасында ойнаған Салих Хисматуллин деген болған, Рифхат Фаизов деген болған, солардың кейінгі мына біздің облыстық газетте Семитаңына шыққан екен, спорт газетіне шыққан екен. Сол естеліктерінде олар мына жаңағы Юнус Нигматуллиннің үйінде жиналады екен. Қазір Семейде Шай Жүнісов көшесі бар, 53-ші үй. Ол өзі екі қабатты қызыл кірпіштен салған үй әлі тұр. Ол енді мына сіздердің Абай атындағы кітапханадан онша алыс емес, енді ұзаса сол енді 400-500 метр болады, жаяу да баруға болады. Мен сол үйде болдым. Сол үйде енді бір қызығы, әлгі жаңағы Юнус Нигматуллиннің әлгі кісінің қарындасы тұрады екен сол кезде. Бұл енді 97-98 жылдар болған жағдай. Әлгі әже 1915 жылы тұрған екен. Сол жаңағы Юнустың қарындасы екен. Сонда ол кісі бірталай маған әңгіме айтты. Енді ол кісі жаста болған ғой. Ол кезде тіпті енді 15 жылғы бала ғой енді. Бірақ ана үлкендерден естігені бар, сонда жаңағы тарихты соғыс айтты әлгі. Сонда әлгі Мұхтар және оның достары сол футбол ойнайтын. Әлгі жаңағы үй келеді екен, екі қабатты әлгі, қызыл кірпіштен салған. Сонда келеді екен, олар әлгі самауырдан әлгі шай ішіп, мына өздерінің футбол ойнайтын, мынау жейде әлгі киетін киімдері бар ғой. Соларды тігеді екен сонда. Сол әлгі штаб квартира сияқты болыпты. Міне сол үй әлі бар. Мен енді осы мүмкіндікті пайдаланып бір нәрсе айтқым келіп тұр. Енді сіздер мына мәдениет ошағы болғаннан кейін жалпы сол үйге бір ескерткіш белгі қойса артық болмас еді. Бұл өзі мына тарихи үй, былай қарасаңыз ескі ғимарат, сондай әлі сақталған. Және сол үйде ярыш, енді қалай деп айтуға болады, енді оны бір орайластырып бір әлгі мемориалдық тақта дейді ғой. Соны қойса артық болмас еді мына Мұхаңның биыл 25 жылдығында. Енді тағы да бұдан басқа футболшылар адам ерекше атап кетейін, ол Әміржан Ситтықов деген кісі болған. Мұхаңмен бірге ойнаған. Міне сол кісі, ол кісіні былай деп суреттейді ана жаңағы естелік жазған адамдар. Мына құрамадағы ең жүйрік футболшылар кейін ол кісі мына педагогика саланың мұғалімдікті арнаған. Ол кісі педагогика ғылымдарының кандидаты атанған. Сонан кейін көп жылдар мына қазақ істерінің ана халық ағарту министрлігі деген болған. Министерство просвещения дейді, сонда қызмет атқарған. Сонан кейін мынау Ыбырай Алтынсарин атындағы білім академиясында ол кісі көп жыл қызмет атқарыпты. Тіпті қателеспесем орынбасары, оның директоры да болған ғой деймін. Енді оны қызығушылық танытатын адам болса, оны зерттеп табуға болады, өйткені архивтерде бар ғой деп ойлаймын. Міне сондай ол адам. Бірақ мен ол кісінің өзі фотосын көрдім. Мынау Қазақстан мұғалімі деген ғой деймін. Қазақстан мұғалімі деген соның әлгі анау несі бар ғой, мұқабасында сол кісінің фотосы болған, галстукпен тұрған. Ол енді менде архивімде бір жерде жатыр. Бірақ енді мен оны қазір енді нете алмадым, сіздерге ұсына алмадым. Енді бұдан басқа Қасымхан Мұхамедов деген болған екен. Қасымхан Мұхамедов деген кісі, ол кейін Ташкентке кеткен екен, сол жақта ол кісі институтты бітіріп, сондағы бір ғылыми зерттеу институтында істеген екен. Көрдіңіздер ме? Ал енді бұдан басқа мынау жаңа айтып отырған Салих Хисматуллин деген кісі, мына Семейде Алтай золоты болған. Алтай золоты деген кен байыту мекемесінің несі болған контора, сонда көп жылдар істепті. Міне оның кейін Фаизов Рифхат деген болған,
ол бухгалтер болып істеген. Міне соның ішінде бертінге дейін өмір сүргендері, мынау кім жаңағы Салих Хисматуллин, соның кейін Рифхат Файзов деген кісілер болған екен. Міне соның кейін Миршанов деген, Әбдінасыр Миршанов деген, ол кісіде естелік жазып кеткен екен. Ол 1963 жылы мына спорт газетінде жариялады. Назари казахстанского футбола деген. Міне жалпы тағдыры Ярыш командасында ойнаған адамдардың осылай бүгін екен. Көрдіңіздер ме? Бұл да мен ойлаймын, жалпы із қалдырып кеткен екен. А кейбіреу өкінішке орай солар 14-ші, 15-ші жылдары болған әлгі бірінші дүниежүзілік соғыста қаза тапқан көрінеді. Енді тағы бір нәрсеге сіздердің назарларыңызға аударайын деп тұрмын. Ол мен өткен жолы айттым. Ол ана фото тұр ғой, фотода жоғары жағындағы эмблема. Енді соның шағын бір үлгісі болған екен. Оның енді шамамен алғанда көлемі 28-13 сантиметр. Ол қобдишаның ішінде сақталған екен. Сол жағы үлкен кішірейтілген несі. Енді жібектен тоқылған мынау айналасы мынау әлгі розовый дейді ғой, сондай свет болғанда түсті. Ортасында ғанау түймедақ сияқты несі, мына жасыл не сияқты болыпты, гүл. Және онда Ярыш деген сөз жазылған. Яғни команданың эмблемасы. Соны қазір күнге дейін сақтаулы екен. Мен 97 жылы соның ізіне түсіп зерттеп, ол жағы апаны айтып жатырмын ғой әлгі, Семейде тұрған Юныс Нигматуллиннің қарындасы деп. Соның Рамиса деген қызына сақтаулы болған екен. 1997 жылы мен Алматыға барғанда сол кісіге жолықтым. Ол кісі сол кездегі мына білім министрлігінде қызмет жасады, Рамиса Нигматуллина деген. Соның қолында екен, ол мен айтты, мен әзірше ешкімге бермеймін деп. Кейін ол кісі мына неге кетіп қалды, Германияға. Соның кейін мынау қателеспесем 2007 жылы ма 2010 жылдары ма ол кісі Семейге келіп, сонда әлгі қобдишаны, әлгі Ярыш командасының эмблемасын сыйлағанда мына татарлардың несі бар, қателеспесем мынау Абай кітапханасының қасында ғой деймін, ассамблея, анау халықтардың ассамблеясы бар ғой, сол ассамблеяда татар орталығы бар ғой деймін. Міне сол татар орталығында осы эмблема сақтаулы. Енді оны өздеріңізде көруге болады, ана оқырмандарға да соны айтсаңыздар, сол ана Ярыш командасының эмблемасымен танысуға болады. Міне осы тұңғыш футбол командасына байланысты міне осындай жағдайлар. Ал енді Мұхтар Омарханұлы бала кезінде футбол ойнап, сонымен ана футболды ұмытты деген әңгіме тумау керек. Ол кісі кейінгі мына өзінің жазушылық, мына үлкен мемлекеттік қоғамдық қызметінде осы футболды оқса ана телевизордан көріп, стадионға барып қызықтап жүрген екен. Мына Ілияс Омаров деген бір үлкен мәдениет қайраткері болған, осы сіздер оны білесіздер. Сол Ілияс Омаровтың мен естелігін оқып отырсам, сол Мұқаң қайтыс боларынан сол бірнеше ай бұрын ол кісі неге Москваға барған екен. Москваға барғаннан кейін Мұхтар Әуезов сол Москваның түбінде анау бір жазушылардың несі, қателеспесем Кунцева деді ма, несінде демалып жатқан екен дашысында. Сонда ол кісі Ілияс Омаров сәлем бере барып, сонда Мұхтар Омарханұлы футбол көріп отыр екен. Футбол болғанда Советтер Одағының құрама командасымен мына ненің құрама командасы ойнап жатыр екен, Түркияның. Содан ойынды ол кісілер басынан аяғына дейін бірге тамашалап, соң кейін енді анау есіктердің командасы дейміз ғой, бірден нөл есебімен жеңіпті. Сонда Ілияс Омаров жазады, мен қуанып, ой Мұқа, біз жеңдік қой мына түріктерді десем, Мұқаң онша риза болмаған кейіппен айтты дейді. Әй Ілияс, ол енді бұл нәтиже ғой, бірден нөл болып біз оны жеңгенмен түріктерді, бірақ ойын өте сүреңсіз болды, олардың мына техникалық тактикалық мынау іс қимылдары маған ұнамады депті. Міне көрдіңіздер ме? Сонда Ілияс Омаров сондай мемлекет қайраткері болған адам, мен сонда Мұқаңның мынау футболға деген сүйіспеншілігіне, оған деген жай ғана шейін қызықтап қоймай, оны бағалай білген сондай
ana sınçılдыгына кайран калдым деп жазат. Ол енді мүмкін ол енді сіздердің кітапханаларыңызда болу керек. Біздің Мұхтар деген естеліктер кітабы бар, соны оқуларыңызға болады. Міне сондай болған. Соның кейін Мұқаңның мынау жалпы спортты өнер дейміз ғой. Спорт қазір өнер болды, өздеріңіз білесіздер. Мына қараңыздар, қазір соғыс болып жатыр ғой, міне әлгі военный операция деп жатыр ғой Ресей Украинаға. Мына сол Ресейдің саясатына мына Европа, Америка көптеген мемлекеттер қарсы болып, Ресейдің спортшыларын, оның ішінде футболшылар да бар. Ешқандай әлем чемпионаттары, ірі халықаралық жарыстарға жібермей жатыр. Міне көрдіңіздер ме? Мына спорт деген, футбол деген бұл қазір саясат болып кетті. Міне соның енді өткен жолда мен сіздерге айттым, әлі мынау өнер ретіндегі рөлі қандай екендігі. Ал енді сол Мұқан мынау өскен өркен деген кітап жазған білесіздер. Мына сол оңтүстік Қазақстанға барып жүргенде, мына қазіргі Түркістан облысы Шымкент жаққа барып жүргенде, ол кісі материалдар жинап. Ана Бөген ауданы, қазіргі Ордабасы ауданы неге келген екен? Ана Қажымханның сонда жатқанын біледі ғой. Содан айтты, мені Қажымханның басына апарыңдар, оның басына барып тәуетейін деп. Содан апарса, ана атақты әлем чемпионы болған, Қазақтан шыққан тұңғыш балуан күші иесі. Міне сол кісінің басы әлгі зираты дұрыс көтерілмей, қалаға солай күтімсіз жатыр екен. Соған Мұхтар Омарханұлы өте қатты ренжіп, қасында жүрген сол анау обкомның адамдарына, басқа да жазушыларға ренжіп, сендер мынау қазақты әлемге танытқан адам қандай адамсыңдар деп қатты-қатты сөз айтыпты да, айтыпты, мен мынаны неге қалдырмаймын, мен бұны мен Алматыға барғаннан кейін Астанаға көтерем, бұл мәселені мен ана үлкен билік орындарына қойым деп. Расында да солай Мұқаң және барғаннан кейін газетке де мақала жазыпты. Соның кейін сол не болған ғой дейін, мынау соның арқасында дейді, ана естелікте жазады. Мына Қажымханға жаңағы өзінің сол қайтыс болған жері, мына Темірланда жаңа мынау мавзолей ескерткіші соғылыпты. Міне көрдіңіздер ме? Бұда Мұхтар Омарханұлының мынау спортты, оның қай түрі болмасын, мынау өнердің бір түрі деп, бұл мәдениет, адамның мәдениеті, интеллектісінің бір көрінісі деп бағалағанын енді осыдан білуге болады ғой деп ойлаймын. Жалпы спорт жанкүйері болғансыз ғой. А, жалпы спорт жанкүйері болған дейсіз ғой, сонда. Иә, ол кісі анау жас кезіндегі сөз алдына ұлттық спорт ойындарымен ол кісі айталық кейінден еткен. Мынау әлгі мен өткен жолы енді сіздерге айтып кеттім, қатысқан адамдар болса біледі. Анау әлгі Абайдың 100 жылдығында соның бәрін ұйымдастыру спорт жарыстарының, ұлттық спорт ойындарының басы қасында Мұхтар Омарханұлы болған деп айтқан мен. Ал енді тағы бір нәрсені айтып кету керек. Мына Мұхтар Омарханұлының мерейтойлары 70 жасынан бастап жалғасып келеді екен. Толғаны, тоңға толғаны, жүзге толғаны, жүз онға толған тойлары ол республикалық дәрежеде тойланды. Олардың енді барлығы семейде өтті. Сол мен бір әлгі жаңағы Мұхтар әуежайында спорт өнері деген кітап жаздым ғой. Сонда бір бөлімді жазушының мерейтойлары деп атадым. Жазушының мерейтойлары дегенде осы мерейтой тек қана әлгі ішіп жеу не ғана емес қой, енді ол әлгі қарынды тойдырып бірін бірін көру емес, оның әлгі тәлім тәрбиелік мәні өте үлкен. Яғни онда Мұқаңның мынау мұрасын насихаттау, жазушылық мұрасын, ғылыми мұрасын насихаттау, соны мынау елге соны түсіндіру деген сияқты. Сонымен бірге әлгі енді жиналыс өтеді, ол өзінен өзі. Сонымен бірге осы тойлардың мына бір несі ылғи ұлттық спорт ойындарының өтетіндігі. Мен сол 70 жылдарынан бастап әлгі мерейтойларындағы өткізілген ұлттық спорт ойындарының барысын зерттедім.
Ол қалай өтті, қандай деңгейде өтті? Мысалы, бәйгеде, жорғада, әлгі көкпарда деген сияқты кім бірінші орын алды, жүлделі орындар кімдер алды? Олар қай жерден? Оның үлкен бе, кіші ме деген сияқты шеберлігі қалай болды? Міне, оның кейін әлгі балуандар күресі. Енді қазақша күрестен қатысады ғой. Түйе балуан кім болды деген сияқты. Міне, соның бәрін зерттеп мен сол мына кітабымда 2007 жылы шыққан кітабымда соны жаздым. Ал енді бұның халыққа деген үлгі өнегесі бар. Мысалы көрдіңіздер ме? Мұқаң оның артында енді телегей теңіз не қалдырып кетті бізге? Мұра. Сол мұраның енді бір тармағы міне сол жазушының мерейтойларында көрініс тауып жатыр. Көрдіңіздер ме? Яғни жазушының мерейтойларында әлгі бір бөлігі ретінде өтетін ұлттық спорт ойындары. Ол мынау халықта тек қана мереке мейрам емес, сол халықтың мынау рухани мынау өмірінің бір жарқын көрінісі ретінде өтіп жатыр қазір. Енді былай 125 жылдықта биыл енді Абай облысы болып жатырмыз ғой. 125 жылдығын енді қандай деңгейде атап өтетін мен білмеймін. Бұны биыл да жақсы жоғары деңгейде атап өту ол біздің мысалы биылғы құрылып жатқан Абай облысына үлкен сын болады ғой деп ойлаймын. Осыны жоғары деңгейде өткізуге сіздер де күш салсаңыздар, насихаттасаңыздар, мынау билікке енді жұмыс шаруалары көп қой олардың. Осыны жеткізуге сіздер де мен ойлаймын септік тигізесіздер ме, қозғаушы боласыздар ма деген бір ойым бар. Жалпы міне мен бүгінгі осы өткен жолғы бейне лекцияның жалғасы ғой енді. Сол осындай бүгінгі менің ойларым. Егер енді сұрақ болса, онда рұқсат туындаған сұрақтар болса қоюларыңызға болады. Жақсы. Өмірзаға рахмет. Енді жаңа айтып жатырсыз ғой, жалпы биыл енді дәл бүгінгі күннен бастап енді Абай облысы деген атты жаңағы негізгі түрде алып жатырмыз. Сондықтан рахмет. Енді 125 жылдықты тойлау әрбір азаматқа міндет деп ойлаймын, өйткені жаңағы Абайды әлемге танытқан әуезовтің жаңағы әуезов әлемін танымау жаңағы осы соның туған жерде өмір сүріп жатқан ұрпақтарының яғни біздегі жерлестердің ортасында әуезовтің жаңағы шығармашылығы басқа да өмірі тарихы зерттелмеу қарастырылмау үлкен сын болар. Сондықтан біз енді Абай атындағы кітапхана өзіміздің қолымыздан келгенше шамамыздың жеткенше ақпараттандыруға тырысып жатырмыз. Жаңағы мектеп бағдарламасынан бастап колледждарды, универлардың әртүрлі шараларымызбен өзіміз қамтамасыз етудеміз. Жаңағы шама шарқымыз кеткенше жоспарымызға келгенше алдағы уақытта да жалғастырыла береді бұл дүниенің барлығы. Енді қатысушыларымыздан Өмірзақ ағамызға қоятын сұрақ қоятын адамдар бар ма? Жаңа бүгінгі жалпы лекция бойынша өздеріңіз сұрақтарыңыз болатын болса, мархабат, сұрақ қоюға болады. Жақсы. Әзір ешкім жоқ екен. Жақсы. Аға, онда бүгін уақытыңызды бөліп, бізбенен сұхбатқа шығып, жаңағы жиған біліміңізді біздің кітапхана арқылы оқырмандарымызға ұсынып жатқаныңызға көп рахмет. Бүгінгі эфир сақталады. Алтын уақытыңызды бөліп жатқаныңызға көп рахмет. Әрқашанда еңбегіңіз табысты болсын, жемісті болсын дейміз. Жарайды, рахмет. Онда сұрақтарыңыз жоқ болса, сау болыңыздар. Жақсы, рахмет. Сау болыңыздар. Амандықта жолығайық. Қымбат оқырман, біз енді келесі сәрсенбіде осы Алаш жобасы арқылы тағы да сіздермен жолығатын боламыз. Тағы да бейне лекцияларымызды ұсынатын боламыз. Аман болыңыздар.